2 февраль совет ғаскерлерінің Сталининград күрешінде немец-фашист ғаскерлерін тормор етуге 75 ел болды. Зейде әлігі оқиғаға бағышланған тонтаналы шоралар ұзды. Оның бірсін құтқарушы солдат хайкелі янында ұйыштырдылар. Митингта район жетекшілігі, харби патриотик клубларының жетекшілері оқушылар қатынашты. Одевайте, и все вместе сфотографируемся. Сталининград күреші 1942 елның 17 июлінде башлана. Ол 2-ші бүтін дүния соғышында бұрылыш ясы. Әлігі күреш барышында Совет армиясы, Гитлер Германиясы ғаскерлерін толысынша тоқтата. Сталининград күреші уақытында харби харекетлер жәйілдірілген ғымыми майданның 100 000 квадрат метр тәшкел етуі белгілі. Онда 2 000 танк, 2 000 самолет, 26 000 бірәмлік құрал, 2 миллион кіші қотнаша. Нәтижеде совет ғаскерлері фашистларының 2 немецлар армиясынан, 2 румын, һәм тағын 1 итальяннар армиясынан тұрған құтышқыш зур армиясын тормор етелер. Сталинград үшін барған соғышларда мәңнәрше татарстанлы да қотнаша. Там за одни сутки, за один день проводилось 1000 самолетов вылетов. То есть 1000 самолетов за сутки бросали бомбы. Там после этого сражения произошло главное событие. Наша армия перешла в наступление. Там в окружение попали 335 тысяч немецких войск. В Германии был объявлен трехдневный траур. Немцы там потеряли 2000 танков. Вот вдумайтесь, пожалуйста. И 3000 самолетов. Всех тяжелых боях. Немецкие фашистские солдаты прониклись по-настоящему суеверным страхом перед мужеством, перед крепостью наших прадедов-героев. На Мамаевом кургане в камне высечены слова. Железный ветер бил им в лицо. Они падали и поднимались. Люди ли шли в атаку? Смертны ли они? Я желаю вам быть достойными подвигов ваших великих дедов и продолжите в наше мирное время. Митингта қотнашушылар бір минутлық тынлық білен Сталинград үшін барған суғышта башларын салған солдатларыбызны іске алдылар. Мәңгілік ұт янына шешеклер салдылар.